Ассалаумағалейкум баршаңызға. Бүгін осындай дәмі ерекше, ішіне лимон шырыны, цедрасы және мақ қосылған панкейки дайындаймыз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Алдымен ыдысымызға сүтімізді құйып аламыз. Одан кейін бір жұмыртқа саламыз. Бір ас қасық лимон шырынын құямыз. Бір ас қасық бал салып, жақсылап венчикпен араластырып аламыз. Барлық біркелкі араласу қажет. Одан кейін 3 шай қасық қант саламыз. Қант салмасаңыз да болады. Егер балдың өзі жеткілікті десеңіз, қант салмасаңыздар да болады. Тағы да араластырамыз. Одан кейін електен өткізілген ұнымызды саламыз. Және артынша 1 шай қасық қопсытқыш, 1 ас қасық мак және 1 лимонның цедрасы қажет болады. Осының барлығын араластырамыз. Бізде біркелкі қою осындай масы шығу керек. Табамызды майлап аламыз. 1 рет. Енді панкейктерімізді қызып тұрған табаға екі жағынан пісіріп аламыз. Қызарғанша пісіреміз. Мінекей осындай болып шығады. Панкейктер піскеннен кейін оны өздеріңіздің қалауларыңызша әрлеуге болады. Жеміс-жидектермен, ерітілген шоколадпенен, қойытылған сүт немесе балменен берсеңіздер болады. Тіпті балмұздақпен де берсеңіздер болады. Өте дәмді болады. Пісіріп көріңіздер. Ас болсын.